Сәлеметсіз бе? Бүгінгі сіздермен өтілетін тақырып екінші топ металдары және олардың қосылыстары. Номер 8 зертханалық жұмыс кальцийдің сумен және қышқыл ерітінділермен әрекеттесуі. Енді осы тақырыпқа арналған оқу мақсаттарымен танысыңыз. 9-2-1-3 бірінші және екінші топ металдарының жалпы қасиеттерін салыстыру және реакция теңдеулерін құрастыру. 9-2-1-4 кальций оксиді мен гидроксидінің негіздік қасиеттерін түсіндіру және қолданылуын сипаттау. Енді сіздерменен алдыңғы тақырыпқа шолу жасаймыз. Біз сіздерменен бірінші топ элементтері туралы өткен болатынбыз. Тапсырма. Бірінші топ элементтерінің физикалық қасиеттері қандай? Екінші. Химиялық қасиеттерін көрсетіңіз. Келесі үшінші тапсырма, ол сіздерде есеп. Массасы 54,6 грамм калийді 450 мл суда ерітті. Түзілген калий гидроксидінің массалық үлесін есептеңіз. Яғни сіздерге осы тапсырмаларды орындау үшін 3 минут уақыт беріледі. Жалпы сипаттама беретін болса, екінші топтың негізгі топша элементтеріне бериллий, магний, кальций, стронций, барий және радий жатады. Екінші топтың негізгі топшасындағы барлық элементтердің сыртқы электрон қабаты 2s электрон болады. Оларға ns2 электрондық конфигурациясымен тұрақты +2 тотығу дәрежесі тән. Жалпы кальций элементінің табиғатта таралуы. Кальцийдің химиялық белсенділігі өте жоғары болғандықтан, ол табиғатта тек қосылыс түрінде кездеседі. Кальцийдің басым бөлігі силикаттар мен алюмосиликаттардың құрамында болады. Одан басқа әктас пен бор кең таралған. Олардың негізгі құрам бөлігін кальций, яғни кальций карбонаты, минерал мен доломит құрайды. Жалпы кальций мен магнийдің атом құрылысын 19 кестеде көріп тұрсыңыздар. Қазақстан аумағында кальций қосылыстары көп кездеседі. Фосфориттердің ірі кен орындары Қаратау жотасы мен Ақтөбе облысында орналасқанын білеміз. Елімізде доломиттің де аса бай қоры бар. Кальцийдің кристалды формасы мәрмәр деп аталады. Ол сирек кездеседі. Кальцийдің кең таралған минералдарына ангидрит, ғаныш жатады. Яғни сіздер оны 36-шы суретте көріп тұрсыңыз. Флюорид, кальций фториді және әртүрлі апатиттер мен фосфориттер өнеркәсіптік маңызы бар минералдарға жатады. Кальций тұздарының көп мөлшері топырақ пен табиғи суда кездесетіндіктен оған кермектік беріледі. Жалпы кальций элементінің физикалық қасиеттері: кальций күмістей ақ түсті болып келеді, жеңіл, яғни тығыздығы 1,55 грамм сантиметр куб болатын болса, созылғыш 850 градуста балқитын металл, сілтілік металларға қарағанда қаттырақ болады. Химиялық қасиеттері: кальций ең белсенді металдардың бірі, барлық реакцияларда сілтілік металлар сияқты күшті тотықсандырғыш қасиет көрсетеді. Енді қараңыздар, бейметалдармен әрекеттесуі, одан кейін сумен және қышқылдармен сутек бөле әрекеттесіп жүретін көріп тұрсыздар. Кальцийдің маңызды қосылыстары: жалпы кальций оксиді сөндірілмеген әк деп айтыламыз, күйдірілген әк. Аппақ түсті, қиын балқитын ылғал сіңіргіш зат болып келеді. Ол әктасты мәрмәрді, яғни кальций карбонатын термиялық айыру жолымен алынады. Кальций гидроксиді судағы қаныққан ерітіндісі әк суы деп айтылады, ал жүзіндісі суспензия, яғни әк сүті деп аталады. Кальций гидроксиді негіз ретінде қосылыстардың осы класына тән барлық химиялық қасиеттерді көрсетеді. Әк суын зертханада көміртектің 4 валентті оксидін анықтауға қолданады. Металл кальций негізіне никель, мыс және таттанбайтын болат алуда тотықсыздандырғыш ретінде қолданылады. Кальцийдің қорғасы мен құймасы аккумулятор батареяларында және мойын тіректерде пайдаланылады. Кальций түйіршіктері электровакуумдық аспаптардан ауаны ығыстыру үшін де қолданылады. Хлорлы әктің практикалық маңызы өте үлкен. Ол ағартқыш және залалсыздандырғыш ретінде көбінесе қолданылады. Номер 8 зертханалық жұмыс, яғни керекті құрал жабдықтармен реактивтермен таныстырамын. Петри тапақшасы,
сынауықтар, стақан тамшуырлар, қысқыш және скальпель керек болады. Одан кейін реактивтер: кальций металы, тұз қышқылы және фенолфталеин. Сонымен жұмысты бастаймыз. Яғни бірінші кальций металының сумен әрекеттесуі. Осы суға кішкене фенолфталеин тамызамыз. Келесі металдың өзін құрғатып аламыз. Келесі, яғни тұз қышқылы мен кальцийдің әрекеттесуі. Енді қараңыз. Да. Яғни металды майынан тазартып аламыз. Яғни сіздер осы көрген зертханалық жұмысты жұмыс дәптерлеріңізге кестеге орындайсыздар. Енді қараңыздар, сіздерге осы тақырып аясында бірнеше тапсырмалар мен есептер қарастырылған, яғни өзіміздің оқулықта. Сонымен үшінші есеп: реакция өнімінің шығымы 85% болса, 42 грамм магний карбонаты ыдырағанда қанша магний оксиді түзіледі? Яғни берілгені өнімнің шығымы 85%-ды құрайды. Яғни табу керекпін магний оксидінің массасын. Реакция жазамын. Реакция тең. Берілген магний карбонаты 42 граммды құрайды. Табу керек затын магний оксиді. Енді барлығы масса болғандықтан әрбір заттың өзінің молекулалық массасын есептеймін. Яғни қараңыз, оттектің 16-сын 3 индексіне көбейткенде 48, 48-ге 12-ні қосқанда 60, және оған 24-ті қосқан кезде 84 болады. Яғни 84 грамм мольді жазамыз.
Келесі, магний оксидінің молекулалық массасы. Магнийдің атомдық массасы 24, оттегінікі 16 болған кезде 40 грамм мольді құрайды. Яғни пропорция есептеу керекпін. Сонымен X. Грамм моль мен грамм мольді қысқартамын. Яғни 42-84-тен 2 есе кіші болғандықтан қысқартамын. Сол кезде қараңыз. 40-ты 2-ге бөлген кезде 20 грамм болады. Енді бізде бастапқыда берілген 85% болғандықтан, яғни шығым есептеймін. 100%-да 85%. Яғни бізде шығымға келген кезде түзілген затты берілген шығымға көбейтеміз. 20 граммда X грамм. Сол кезде 20-ны 85-ке көбейткенімізде 1700 болады. 100-ге бөлген кезімізде 2 нөлі қысқарып 17 граммды құрайды. Жауабын жазып аласыздар. Енді қараңыз, сіздерге арналған осы тақырыптың барысында бекіту тапсырмалары қарастырылған. Сонымен бірінші сұрақ: сілтілік металдар мен сілтілік жер металдарының қандай ортақ физикалық қасиеттері бар? Келесі екінші, яғни өзіміздің оқулығымыздағы 26-шы параграф 109-шы беттегі 6-шы тапсырма, яғни тізбектерді, айналымдарды жүзеге асыру және бірінші есеп сіздер үшін. Бүгінгі сабақ осымен аяқталды. Сау болыңыздар.